Конституция күні жақындап келеді. Соған ата заңымыздың басты қағидаттары мен құндылықтарын еске түсірек. Конституцияның көздегені демократиялық, зайырлы, құқықтық мемлекет құру. Осы мақсатта тура 2 жыл бұрын референдум өтіп, басты құжаттың 3-тен 1 бөлігі қайта жазылды. 33 бапқа 56 түзету енгізілді. Сол кезде мемлекет басшысы бұған дейін ата заңға өзгерістерді парламент қабылдап келсе, бұл жолы таңдауды халық жасап жатыр деген еді. Бірінші мәселеге нүкте қойылды. Мәселен, жер халыққа тиесілі. Оның қойнауы, су көздері, өсімдіктер мен жануарлар дүниесі. Сондай-ақ басқа да табиғи ресурстар халыққа тиесілі. Мемлекет халық атынан меншік құқығын жүзеге асырушы ғана. Жермен қатар жан да қымбат. Ешкімнің адам өмірін қиюға құқы жоқ. Бұл да конституцияда көрініс тапты. Өлім жазасына тыйым салынады. Сондай-ақ бостандығы, хақы мен қалауы да қалыс қалмаған. Конституциялық сот құрылды. Осы органға шағымданушылардың құқы мен бостандығына нұқсан келтіреді деп танылған заңдар мен құқықтық актілердің күші жойылады.